Жақтан кіреміз дейді қыздар. Жүріңдер. Қайда келе жатсыңдар сендер? Ал. Сәлем, достар! Біз бүгін супермаркетке келдік. Как раз картошка бар екен, жуа бар екен. Бана кішкентай қабат бар. Қараңдар. А, кел, мына картошка салып алайық та. Мама. Картошка салып алсыңдар ма? Иә. Дұрыстап ашып салыңдар пакетке, аха. Давай. Так. Мхм. Дұрыстарын салып алсыңдар ма? Қараңдар, иә ма? Мен кішкентай. Иә, давай сала бер. Мен үлкен. Мен үлкен. Жақсы, жақсыларын салыңдар, иә ма? Сала ғой. Давай, сала бер, аха. Так, мынау жоқ, не очень екен, лучше басқасын ала қойшы. Дұрыстап қараңдар, иә, ішінен таңдап. Жақсыларын салыңдар, давай. Аха. Давай сал, аха. Мхм, салыңдар, сал. Мхм. Давай, аха, дұрыстарын сал, жақсыларын салып жатсыңдар ма? Давай, аха, салыңдар. Бұл жететін сияқты, кәні, вау, жетеді екен бізге, осы жетеді, иә ма? Горох алайық ар жақтан, аға өтіп кетсін. Ал горохқа, ей, тоқта, стоп. Горохқа келіп қалдық, мына жақта горох бар. Давай. Давай, Фатима алсын, сен басқасын қазір басқа жерге барғанда тағы аласың, иә ма, Медико? Ұста, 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 давай. Екі қолмен ұста. Вот, қойып қой. Медина макарон алады, иә ма? Так, бер жағынан макарон алайық. Так, айтам қай макарон. Фатима, сен горох алдың ғой, Медико макарон алсын да. Так, тағы біреуін ала салшы, екеу болсын. Тағы сондайды ала ғой. Или міне, или мынандай ала сал, иә. Алдың ба? Ал, давай, Медико. Давай. Опа, жылжытайын, сен май ала ғой. Біреуін ала ғой. Аха. Сала ғой. Вот, молодец. Мен Фатима күріш алады жүрінде. Опа, мына жаққа. Мына жақта күріштер бар сияқты, қара. Тоқта, қазір жылжытайын. Гречка, рис дейді. А, міне рис бар екен. Ала бер. Иә, жоқ, күріш, күріш. Аха. Ала ғой, жаным. Оп, молодец. Енді не? Давай, мындай алайық міне. Міне 7 деп жазып тұрғанда ала ғой. Фатима? Қайдағы 9, тағы біреуін ал. Тағы біреуін. Жоқ, ана 7 дегенді ала ғой. Мынаны қойып қой мына ішіне. Аха. Молодец. Давай кофе алыңдаршы. Медина, кофе алшы. Медина алсын. Жоқ, кішкентай емес, ана үлкенін ала ғой. Так, жөндер, ары қарай барайық, қарайық не бар екен да. Барни аласың ба? Бір бір барни, бір Орео алыңдар, жарайды. Давай, давай, оп. Тағы жылжытайын ба? Ал. Эй, енді өздерің ғой, давай. Болды. Осыны аламыз, иә? Қой вафли. Сен қолыңда не бар? Бар не бар ба? Сен не, сенің қолыңда не бар? Орео ма? Мә, бөліп жейсіңдер ғой, Әмірмен бөлісесіңдер, иә ма? Мама, би. Аласың ба? Ал. Міне кішкентай. Мына ала ғой, міне мына ішінде крем бар сияқты. Иә, соны ала қойшы. Мама. Иә? Крем бар ма ішінде, ақ? Иә. Иә, крем бар екен, осыны алайық, креммен жейміз, иә ма? А, тоқта, жұмыртқа аламын, сен де жұмыртқаны, жұмыртқа өзім аламын, иә, а то жарып алсаңдар қазір, иә ма? Жоқ, үлкен керек, біз көп жейміз ғой жұмыртқа. Күнде жейміз ғой жұмыртқа, көп. Түсіңдер ғой, аяқтарың сиіп тұр ғой. Болды, енді осылай тұрыңдар, иә, тағы продукт аламыз. Аха. Привет, магазинде жүрміз ба? Қазір не аламыз? Сыр алайық та. Сыр жейсіңдер ма? Сыр жейсіңдер ма? Чупа-чупс болмайды, қыздар. Тістерің ауырады ғой сосын. Доктор апа айтты ғой сендерге. Чупа-чупс болмайды деді. Сыр алайық, жүріңдер. Фатима, сен сыр аласың да, мына жерге қойып қой колбасаны. Сыр алайық енді, жүріңдер. Ой. Жүр, сыр алайық енді, жүріңдер. Күшің келе ма, иә? Так, мына голеньді алайық, салып қой. Қазір тағы қараймын да. Осындай, сосын бедраны тоже салып ал. Салып қой, жейміз. Алдыңдар ма, сыр басқа жерде сияқты. Сиыр ар жақта сияқты, жүр, қарайық сиырларды. Міне, сырды таптық. Мына жерден қазір сырды таңдап алайық та. Кәне, мен таңдап алайын бірінші, иә, қайсысы екен. Қарайық енді, қандай йогурттар бар екенін мында. Ар жағында да бар ма екен? Жүр, ар жағында. Міне, мындай алайық да, мындай клубничный. Так, сал. Мындай, мындай. Қайсысы? Мама, мама. Қайсысы? Осындай бар ғой үйде, ондай үйде бар, жан. Жүріңдер, сырок іздеп қарайық та, сырок алайық. Міне, сырок толып тұр екен. Қайсысын аламыз? Давай, таңдап алайық та. Мына ма? Ит аламыз ба? Мынаны манго дейді, дәмі манго сендерге ұнамайтын шығар. Шоколадный бар. А, міне, клубника бар. Клубника аласыңдар ма? Үш шоколадный, үш клубничный жете ма? Жарайды, аха. Қыздар, бәрін алдық па? Ал, қыздар, қайда баратырмыз? Үйге барамыз ба? Иә, мыналардың бәрін үйге апарайық. Бізді Әмір үйде күтіп отыр да. Мына алынбайтын сияқты маған өте. Басқан. Папа келеді, сосын осылай ойнауға шыққанда сендерге алып береді күштісін, иә ма? Мама ала алмайды. Жақсы ма? Жарайды. Ал, достар, видео ұнаса, лайк басамыз. Текіле.